тұр. Ей, мә! Үлкен салам деп тұрған. Баба. Не бұл ішінде? Көресің ғой, саған подарок. Ата, апа, бұл мынандай ғой. Жан, жан. А, гүл ана. Ана жүрегі. Ашсаңызшы ананың барлығын. Ашса кейін қайқы болады. Алыңызшы. Суретке сүйікті. Ашсаңызшы, аша беріңіз. Сен видео түсіресің ба? Иә. Орамалымды деп тұрмын. Әй, бұл намаз оқитын бір нәрсе шығар құдай. Жем. Бет тартып алсаңдар су. Ой, ой, сен болмасаң, мен ашамайтын едім ғой бұны, иә. Асыл әжем. Жендер, жендер. Тиіспей маған. А. Намаз оқитын несі мә бісі. Охо, міне. Бісміллә, бісміллә, міне. Былай. Алланың 99 несіні. Құран кәрім. Молодец, мынау жай намаз, құдай біледі, иә. Ашсаңызшы оның бәрін. Мына ішінде жай намаз бар шығар. Әй, міне, ана кітаптың сырты ғой бұл. Жоқ, көрсетсеңізші бұның сыртын бәрін. Немерелеріңіздің атынан Абай, Назым, Айдос, Айсұлтан, Хадия дейді. Ох, әне. Ту, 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 ту. Мен жақсы көретін свет, жасыл свет, жай намаз. Ниет қабыл болсын дейді. Әжетайым дейді, мыналар маған сыйлаған болып отыр ғой. Немерелерім ғой енді сыйлап отқан. Рахмет, рахмет. А, Міне, жасыл свет, мен жақсы көретін тәспі. И мына зәмзәм суы. Зәмзәм суы. Қазір ішеміз зәмзәм суын, иә? Мынау не? Мына ішінде мынаның ана кітаптардың сырттары. Иә, чон чехол. Жай намаздың сырты. Алла тағала екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Аумин, аумин, аумин. А, қабыл болса, құтты Міне, болсын. суы бар екен. Сегізінші марты құтты болсын. Сегізінші Сен, март. Міне, тәспісі, ішінде айы бар. Міне. сенен озған ешкім болмады. Иә. Мынандай Қожантайым подарок. айналайын, құдай бақытты қылсын. Өмір жасын ұзақ қылсын. Мама, бересің? Ал, мына гүл, гүл қос. Сүрмән ба, свежий ма деймін. Свежий ғой? Ана, кәдімгі Ана жүрегі. искусственный ма, жоқ? Жоқ, бөлменің гүлі ғой. Ана жүрегі деген. Ұя шығармыз. Абай, Кешегі ана күн берді, нағашын қойып жатқан осылар ғой. Мына жасыл свет, мен жасыл кеше Дәнеге ағын сыйлаған екен аналар. Ана Бәрім, рахмет, рахмет, құдай бақытты қылсын.